сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ақнұр Қарабай. Ақылды жүйелер мен жасанды интеллект институтының зерттеу қызметінің ассистентімін. Бұл видеода біз кей жақын көршілер алгоритмін қарастырамыз. Кейінің алгоритмін дұрыс түсіну үшін, ең алдымен бақыланатын оқытудың дефинициясын еске алайық. Бақыланатын оқыту дегеніміз бұл машинелік оқыту түрлерінің бірі. Ол белгіленген деректердің кіріс объектілерін шығу белгілерімен салыстыру арқылы оқытатын әдіс. Кей жақын көршілер алгоритмі қысқартылған түрде KNN деп қолданылады. Ол бақыланатын оқытудың жиі қолданылатын алгоритмдерінің бірі болып табылады. KNN алгоритмі регрессия және жүктеу есептерін шешу үшін пайдалануы мүмкін. Жалпы айтқанда, KNN жаңа дерек үлгісінің белгіленген деректер үлгілеріне жақындығының негізінде оның классын немесе мәнін анықтайды. Ал енді KNN алгоритмін түсіну үшін оң жақта берілген кестедегі деректер нүктелерін қарастырайық. Бізде түстермен бөлінген үш түрлі класс бар: жасыл, қызыл және көк. Енді біз кестеде көрсетілген жаңа X үлгісінің классын анықтауымыз қажет. KNN алгоритмінде біз X үлгісінің классын оның жақын көршілеріне қарап анықтай аламыз. Мысал ретінде 4 жақын көршілерді қарастырайық. K тең 4. Кестеге қарасақ, 4 жақын көршілердің 3-і көк сыныпқа, ал 1-і жасыл сыныпқа жатады. Демек, X-тің классын ең жақын 4 көршілерінің арасында көпшілік дауысымен шығарсақ, бұл көк классқа әкеледі. KNN алгоритмін дұрыс пайдалана білу үшін оның параметрларын дұрыс түсіну керек. KNN алгоритмінде 2 негізгі гиперпараметр бар. Бірінші параметр – ол K жақын көршілердің саны. K – көпшілік дауыспен беру үшін пайдаланатын жақын көршілердің санын анықтайды. Екінші параметр – ол қашықтық метрикасы. Метрика – деректер нүктелері арасындағы қашықтықты өлшеу үшін қолданылады. Ал енді бірінші параметрге кішкене тоқтай кетейік. Кей жақын көршілердің санын қалай таңдау керек екенін қарастырайық. Мысал ретінде кестеде көрсетілген нүктелерді қарастырайық. Егер біз 5 жақын көршілерді қарастырсақ, демек K тең 5, X жасыл классқа жатады. Себебі бізде 2 көк, 3 жасылға қарсы болып тұр. Ал енді 9 жақын көршілерді қарастырсақ, X көк классқа жатады. Себебі бұл жағдайда 6 көк, 4 жасылға қарсы болып тұр. Осы мысалға қарап, келесі нәтижені айта кетсек болады. Төмен кей алгоритмді тұрақсыз етеді, ал үлкен кей оны тұрақты, бірақ есептеу тұрғысынан шығынды етеді. Әдетте, X үлгісінің мәнін немесе классын дауыс беріп анықтау барысында барлық көршілер тең үлес қосады. Алайда, көршілердің жақындығы дауыс беру кезінде ескерілуі мүмкін. Өйткені, жақын көршілер объектінің классын анық көрсетеді. Әсіресе, жақын көршілер өздерінің қашықтықтары бойынша қатты ерекшеленетін кезде. Бұл кей өлшенген жақын көршілер алгоритмі ретінде белгілі. Онда көршілерге бір қатар салмақ мәні беріледі. Мысалы, олардың қашықтығына кер салмақ. Өлшенген жақын көршілерді дұрыс түсіну үшін мына мысалды қарай кетейік. Бұл сценарийда 4 жақын көршілер қарастырылған, K тең 4. Бұл жағдайда X классы анықталынбайды, себебі бізде 2 көк, 2 жасылға қарсы болып тұр. Сол үшін шешім ретінде біз K өлшенген жақын көршілерді пайдалана аламыз. Мысалы, 4 жақын көршілер мен X үлгісінің арасындағы қашықтықтар келесі сән мәндері болсын.
0 бүтін мыннан 26 көк, 0 бүтін мыннан 25 жасыл, 0 бүтін мыннан 35 көк, және де 0 бүтін мыннан 65 жасыл. Ең алдымен кері қашықтықты есептейміз. 0 бүтін мыннан 25 жасыл нүктенің кері қашықтығы 40-қа тең болады. Солай, келесі 3 нүктенің кері қашықтықтары келесі. 38 бүтін 14 көк, 28 бүтін 16 көк, және де 15 бүтін 14 жасыл. Әрі қарай салмақты қалыпқа келтіреміз. Ол үшін кері қашықтықтардың қосындысын табуымыз қажет. 40 қосу 38 бүтін 14, қосу 28 бүтін 16, қосу 15 бүтін 14 бізге 122 бүтін 14 береді. Ал енді әрбір кері қашықтықты олардың сомасына бөліп, келесі мәндерді аламыз. 0 бүтін 131 көк, 0 бүтін 123 көк, 0 бүтін 133 жасыл, және де 0 бүтін 113 жасыл. Нәтижесінде жасыл класс өлшемі 0 бүтін 146, және көк класс өлшемі 0 бүтін 154. Сонымен көк класс өлшемі үлкен болған үшін X үлгісі көк классқа жатқызылады. Біз кей жақын көршілер мәнін қарастырдық, ал енді кейінінде жиі қолданылатын қашықтық метрикелерін қарастырайық. Ең танымал қашықтық метрикасы Минковский метрикасы болып табылады. Әсіресе оның екі жағдайы – Евклид және Манхэттен. Жоғарыда Минковский метрикасының формуласы берілген. Осы формуладағы пи мәні 2-ге тең болған жағдайда метрика Евклидті болып табылады. Ал енді пи тең 1 жағдайда ол Манхэттен қашықтығы болып табылады. Сол жақтағы суретте берілгендей, Евклид метрикасы кеңістіктегі деректер нүктелерінің арасындағы тіке қашықтықты өлшейтін метрика. Манхэттен метрикасы оң жақтағы суретте көрсетілгендей, кеңістіктегі деректер нүктелерінің арасындағы қашықтықты тор жол арқылы өлшейтін метрика. Ол таксикаб және сити блок деп те кейде аталады. Басқа жиі қолданылатын қашықтықтық метрикасы Махаланобис қашықтығы. Ол белгілі бір деректер нүктесі мен деректер жинағының арасындағы қашықтықты стандартты ауытқу арқылы өлшейді. Евклид қашықтығы кез келген көп өлшемді деректер үшін барлық нысандар бірдей салмаққа ие болған жағдайда ғана жақсы жұмыс істейді. Әрбір нысанның өлшемнің деректерді жүктеу барысында әртүрлі салмаққа ие болған кезде Махаланобис арақашықтығы жақсырақ. Евклид қашықтығынан айырмашылығы кері ковариациялық матрица болып табылады. Кері ковариациялық матрицаның рөлі дерек үлгісінің берілген деректердің орташа мәнінен стандарттық ауытқуын анықтау болып табылады. Ал енді QNN-нің бақыланатын оқытуда қолданысын айта кетейік. Алдын айтқандай, ол жүктеу және регрессия есептерінде қолданылады. Жүктеу есептерінде шығыс жақын көршілердің арасында жиі кездесетін дискретті мән болып табылады. Мысалы, кейбір параметрлерді негізге ала отырып, бір нақты адамның кредит ала алады ма екенін анықтау. Ал регрессия есептерінде шығыс жақын көршілердің орташасы болып табылатын үздіксіз мән. Мысалы, ылғалдылық пен желдің жылдамдығы негізінде температураны болжау. QNN жалқау оқу құралы. QNN-де ешқандай оқыту үйрену жоқ. Ол белгіленген деректерінен нақты бір функция анықтауға тырыспайды. Оның орнына белгіленген деректер жиынтығын есте сақтайды. Үйренуге уақыт алмағанымен кейіннен болжам жасау үшін салыстырмалы түрде үлкен шығындарды талап етеді. Болжам жасау барысында
кейінен жақын көршілерді анықтау үшін бүкіл берілген оқу деректер жиынтығын іздеп шығады. Кейіненді KDTI ағашы сияқты арнайы алгоритмдер арқылы жылдамдатуға болады. Кейіненді жақсырақ түсіну үшін шешім шекарасымен және Вороной диаграммасымен танысайық. Шешім шекара дегеніміз берілген векторлық кеңістікті екі жиынға әрбір класс үшін бір-бірден бөлетін гипержазықтық болып табылады. Ал Вороной диаграммасы берілген кеңістікті класс объектілеріне дейінгі қашықтықпен анықталатын шешім шекараларымен аймаққа бөлетін диаграмма болып табылады. Осы диаграмманы көк және қызыл аймаққа бөлу үшін K=1 параметрі қолданылған. Вороной диаграммасының қолданыстары өте көп. Мысалы, белгілі бір аймақтағы ең жақын супермаркетті немесе аурухананы іздеу. Басқа қолданыстары эпидемиология, ауа райы, геофизика және тағы басқа. Ал енді Вороной диаграммасының элементтерімен таныса кетейік. Вороной торшасы қабырғалармен шектелген. Вороной диаграммасының қабырғалары бұл екі таңдау нүктесінен тең арақашықтағы түзу бойындағы нүктелерінің жиынтығы. Вороной диаграммасының шыңдары